Сәлеметсізбе? Қазақтың ұлттық өнерін насихаттайтын арнаға қош келдіңіз. Мен бүгін сіздердің қалауларыңыз бойынша, таңдауларыңыз бойынша Қарақат Әбілдина атты танымал әншінің орындауындағы Аяулы ана атты керемет аналарға арналған өте мағыналы тамаша әнді домбырада толық тартып үйрететін боламын. Өздеріңіздің аналарыңызға арнап орындасаңыздар болады. Сондықтан домбырада үйренуге асығыңыздар. Видео сабақты міндетті түрде соңына дейін көріңіз. Егер сіз менің арнама жаңадан қосылып отырған жан болсаңыз, дәл қазір видеоның астында тұрған подписаться деген кнопканы басып, арнаға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Және келесі видео сабақты бірінші болып көру үшін міндетті түрде жанында тұрған қоңыраушаны шақырып қойыңыз. Дәл қазір менің арнама кіріп көрсеңіз, көптеген видео сабақтар бар. Қазақша әндердің барлығын домбырада ең оңай жолмен үйретемін. Ешқандай нота жаттамай, кез келген жастағы адам менің видео сабағымды көру арқылы домбырада әндерді шырқай алады. Жай ғана қолында домбырасы болса болды. Және менің видео сабағымды көрсеңіздер, барлығы түсінікті, тек қана санды жаттау арқылы үйренесіз. Дәл қазір өзіңіздің бағыңызды сынап, әнді соңына дейін үйреніп көріңіз. Дәл қазір осы видео сабақ сізге түсінікті болу үшін мынаны білсеңіз болғаны, бұл өте маңызды. Жалпы көп адам түсіндірген кезде мына пернені 1 деп есептейді, ал мынаны 2 деп есептеп келеді. Ал менің түсіндіруім бойынша олай емес. Менің түсіндіруім бойынша мына перне 0, яғни 0-ден басталады. Мынау сонда нүкте тұрған, ақ нүкте тұрған осы бірінші перне. Осыдан ары қарай кете береді. Мынау 2, мынау 3, мынау 4, мынау 5, мынау 6 болып. Дәл қазір мен сізге 2-ні бас десем 2-ні, 4-ті бас десем 4-ті, 6-ны бас десем 6-ны, қай пернені айтсам, соны шатаспай басып отырсаңыз болды. Қалғаны өте оңай. Ең алдымен әдеттегідей әнді бір рет домбырада толық орындап көрсетемін. Жалпы айтылуына, тартылуына мұқият мән беріп тыңдап отырыңыз. Танимын жаулығыңнан желбіреген, қолының сағындым деп, жүрсің ау жаным жүдеп, айналдым жүрегіңнен елжіреген, бойдағы барын берген, ақ сүтін нәрін берген, бақыттың бәрін берген аяулана. Үлгі ғой адалдығын, қуансын анам бүгін, қымбат қой амандығын аяулана. Шаттанып қуансам да, жабырқап мұңайсам да, жағдайым сен түсіндің жан күйімнің. Болса да өз отбасым, отаным ошақ қасым, мен сенің бесіктегі әлдиіңмін. Бойдағы барын берген, ақ сүтін нәрін берген, бақыттың бәрін берген аяулана. Үлгі ғой адалдығын, қуансын анам бүгін, қымбат қой амандығын аяулана. Бойдағы барын берген, ақ сүтін нәрін
аяулана үлгі қояды алдығын қуансын анам бүгін қымбат қой амандығын аяулана қымбат қой амандығын аяулана Егер дәл осы керемет әнді сіздер домбырада толық үйренгіңіз келсе, видео сабақты міндетті түрде соңына дейін көріңіз. Дәл қазір сіз үшін әннің дәптерге жазылған сандық нотасы мен толық сөзін көрсетіп өттім. Олар описание мен комментарийде де міндетті түрде болады төменде, және менің телеграм арнамда барлық әннің сандық нотасын ссылкасын, толық сөзін тауып жаттап үйрене аласыз. Ал домбыраның құлақ күйін қалай келтіреміз деген сұраққа жауап бере кетейін. Астыңғы ішек ля, ал үстіңгі ішек ми. Осындай нотаға дұрысталған. Осылай бірінші дұрыстап алыңыз домбыраңызды бастамас бұрын. Енді түсінікті болды деген ойдамын. Жалпы әнде 3 шумақ бар, 2 шумақ бар. Соның бірінші шумағының бірінші қатарындағы сөздері. Күттің бе гүл қызыңды. Қатарлар көп болғанмен қайталаулар да көп. Сондықтан үйрену өте оңай. Ең алдымен күттің бе гүл деген сөздерді біз 6-шы пернені бірінші саусақпен ұстап тұрып айтамыз. Былай 4 қағыс ойнаймыз. Төмен, жоғары, жоғары, төмен 4 қағыс. Күттің бе гүл. Келесі қызың деген сөзді айтатын кезде 4-ші пернені ұстаймыз. Былай бірінші саусақпен ұстадым, 2 қағыс қағамыз, жоғары қарай екеуі де. Қызың. Және д деген буынды айтатын кезде 2-ші пернені ұстаймыз, бірінші саусақпен ұстадым былай. Және осы жерде тұрып, төмен, жоғары, жоғары 3 қағысты 2 рет ойнаймыз, сонда жалпы 6 қағыс қағамыз. Мінекей бірінші қатар әп-сәтте аяқталды. Бір рет толық орындап көреміз. Менімен бірге ілесіп тартуға тырысыңыз, жай орындаймыз. Жалпы былай болу керек. Күттің бе гүл қызыңды. Осылай. Жалпы бірінші қатар осымен аяқталды. Қайта-қайта тартып жаттап алыңыз. Енді 2-ші қатардың сөздері. Алыстан нұр жүзіңді. Бұл да өте оңай. Бірінші қатарға ұқсайды, мұқият қарап отырыңыз. Ең алдымен алыстан нұр деген буындарды біз 4-ші пернені бірінші саусақпен ұстап тұрып, 4 қағыс қағып айтамыз. Төмен, жоғары, жоғары, төмен қағыс. Алыстан нұр. Келесі жүзің деген буындарды 2-ші пернені ұстап тұрып айтамыз. 2 қағыс жоғары қарай. Жүзің. Және ең соңғы д деген буынды айтатын кезде 1 рет ұстаймыз, бірінші пернені. Төмен, жоғары, жоғары 3 қағысымызды 2 рет ойнаймыз, сонда жалпы 6 қағыс қағамыз. Д. Мінекей, осымен 2-ші қатарда аяқталды. Енді бірге тартып көрейік, мұқият қарап отырыңыз. Алыстан нұр жүзіңді. Осылай. Сізге түсінікті болды деген ойдамын. Енді 3-ші қатар. Оның сөздері танимын жаулығыңнан желбіреген. Осы сөздер домбыраға саламыз. Мұқият қарап отырыңыз. Ең алдымен танимын жау деген буындарды біз 4-ші пернені 1-ші саусақпен ұстап тұрып айтамыз. Неге? Осы жерде тұрып 4 қағыс қағамыз. Төмен, жоғары, жоғары, төмен 4 қағыс. Танимын жау. Келесі л деген буынды айтатын кезде 6-ші пернені ұстаймыз 1-ші саусақпен. Неге? 1 қағыс қағамыз. Л. Келесі ғыңнан
жел деген буындарды айтатын кезде жетінші пернені екінші саусақпен ұстаймыз осылай. Және осы жерде тұрып 5 қағыс қағамыз. Олар жоғары, төмен, жоғары, жоғары, төмен. Осы 5 қағыс. Ғынан жел. Осылай. Келесі Б деген буынды айтатын кезде 6-шы пернені ұстаймыз. Бірінші саусақпен 1 қағыс қағамыз. Б. Ре деген буынды айтатын кезде 4-ші пернені ұстаймыз. 1 қағыс қағамыз. Ре. Және ең соңғы ген деген буынды айтатын кезде 6-ші пернені 1-ші саусақпен ұстаймыз жаңағыдай. Және осы жерде тұрып, төмен, жоғары, жоғары 3 қағысымызды 2 рет ойнаймыз. Сонда жалпы 6 қағыс қағамыз. Ген. Осылай. Жалпы 3-ші қатар осындай болды. Толық бірге орындап көрейік. Мұқият қарап отырмыз. Танимын жаулығынан желбіреген. Жалпы осымен 3-ші қатарды аяқтадық. Қайта-қайта тартып жаттап алыңыз. Ал енді 4-ші қатарға да келіп жеттік. Қазір үйренетін 3 қатар қайырманың 3 қатарымен бірдей. Яғни мұқият жаттап отырыңыз, қайталаулар көп. 4-ші қатардың сөздері. Құлыным, сағындым деп осы сөздер домбыраға саламыз. Мұқият қарап отырыңыз. Ең алдымен құлыным, са деген буындарды айтатын кезде 7-ші пернені 1-ші саусақпен ұстап тұрамыз. Осылай. Және 4 қағыс қағамыз. Төмен, жоғары, жоғары, төмен. Құлыным, сағын деген буынды айтатын кезде 9-ші пернені кішкентай саусақпен ұстай қаламыз осылай. Ал бас бармақ жаңағы орнымызда тұр, яғни 7-ші перненің жоғары жағындағы шекті осылай басып тұрады. Және осы жерде тұрып 1 қағыс қағамыз жоғары қарай. Дым деген буынды айтатын кезде қайтадан 7-ге барамыз. 1-ші саусақпен ұстаймыз, 1 қағыс қағамыз. Дым. Және ең соңғы деп деген буынды айтатын кезде 4-ші пернені ұстаймыз, 1-ші саусақпен. Төмен, жоғары, жоғары 3 қағысымызды 2 рет қағамыз, сонда жалпы 6 қағыс ойнаймыз. Деп. Осылай. Жалпы осымен 4-ші қатар аяқталды. Бірге, менімен бірге ілесіп тартып көріңіз. Құлыным, сағындым деп. Осылай. 4-ші қатарды аяқтадық. Қайта-қайта тартып жаттап алыңыз. Енді 5-ші қатарға көшейік. Оның сөздері жүрсің ау жаным жүдеп. Осы сөздер домбыраға саламыз. Мұқият қарап отырыңыз. Осы тартқандарымыз қазір қайырмада қайталанады. Сондықтан қайырмаға өтпей тұрып, осыны шумағын дұрыстап жаттап алыңыз. Ең алдымен жүрсің ау жа деген буындарды біз 6-ші пернені 1-ші саусақпен ұстап тұрып 4 қағыс қағып айтамыз. Төмен, жоғары, жоғары, төмен. Жүрсің ау жа. Келесі ным деген буынды айтатын кезде 7-ші пернені 2-ші саусақпен ұстаймыз, 1 қағыс қағамыз. Ным. Ж деген буынды айтатын кезде 6-ші пернені 1-ші саусақпен ұстаймыз, 1 қағыс қағамыз. Ж. Және деп деген буынды айтатын кезде ең соңғы 2-ші пернені ұстаймыз, 1-ші саусақпен ұстадым, қараңыз. Және осы жерде тұрып, төмен, жоғары, жоғары 3 қағысымызды 2 рет ойнаймыз, сонда 6 қағыс қағамыз. Осылай. Мінекей 5-ші қатарда осымен аяқталды. Енді бір рет толық орындап көрсетемін. Менімен бірге ілесіп тартып көріңіз. Жалпы былай шығу керек. Мұқият қарап отырыңыз. Жүрсің ау жаным жүдеп. Осылай. Түсінікті болды деген ойдамын.
Ең соңғы қатарға да келіп жеттік. Оның сөздері: айналдым жүрегіңнен елжіреген. Осы сөздер домбыраға саламыз. Мұқият қарап отырыңыз. Ең алдымен айналдым жö деген буындарды айтатын кезде төртінші пернені бірінші саусақпен ұстаймыз да осы жерде тұрып төрт қағыс қағамыз. Төмен, жоғары, жоғары, төмен. Айналдым жö. Ре деген буынды айтатын кезде алтыншы пернені кішкентай саусақпен ұстап қаламыз. Неге? Бас бармақ жаңағы төрттің жоғары жағында осылай тұра береді. Осы жерде тұрып бір қағыс қағамыз. Ре. Гің деген буынды айтатын кезде төртінші пернені қайтадан ұстаймыз. Бірінші саусақпен бір қағыс қағамыз. Гің. Нен деген буынды айтатын кезде бірінші пернеге қарай жылжимыз. Мінекей бірінші саусақпен ұстаймыз да екі қағыс қағамыз. Нен. Келесі ел деген буынды айтатын кезде төртінші пернені кішкентай саусақпен ұстаймыз былай. Ал бас бармақ екінші перненің жоғары жағындағы шекті осылай басып тұрады. Және осы жерде тұрып бір қағыс қағамыз. Ел. Ж деген буынды айтатын кезде екінші пернені былай бірінші саусақпен ұстай қаламыз. Және осы жерде тұрып екі қағыс қағамыз. Төмен, жоғары. Ж. Ре деген буынды айтатын кезде қайтадан төртті ұстаймыз. Бұл жолы оны бірінші саусақпен ұстаймыз былай. Бір қағыс қағамыз. Ре. Және ең соңғы ген деген буынды созып айтатын буынды алтыншы пернені кішкентай саусақпен ұстап тұрып айтамыз. Бас бармақ осылай төрттің жоғары жағында тұрады. Енді осы жерде тұрып біз төмен, жоғары, жоғары үш қағысымызды екі рет ойнаймыз. Сонда жалпы 6 қағыс қағамыз. Осылай. Сізге түсінікті болды деген ойдамын. Енді осы ең соңғы қатарды бірге тартып көрейік. Айналдым жүрегіңнен елжіреген. Осылай. Жалпы мінекей сіз куплетті домбыраға толық салып қойдыңыз. Бір рет толық домбырада жай орындап көрсетемін. Сізге түсінікті болу үшін сіздікі де дәл осылай шықты деген ойдамын. Мұқият менімен ілесе алсаңыз бірге тартып көріңіз. Жалпы мінекей әннің шумағы осылай тартылады. Бірінші шумақты толық домбыраға салдық. Ал енді екінші шумақты дәл осы үйренген әуенге сала саласыз. Яғни домбырадағы әуені қайталанып ойнала береді. Ал сөздері ғана басқаша. Оны қайта-қайта тартып, өзіңіз сөзімен бірге айтып жаттап аласыз. Мінекей әп сәтте әннің ортасына да келіп жеттік. Қайырмасын үйрену шумағын, куплетін үйренуден де өте оңай, себебі алғашқы үш қатары қайталау болады. Сондықтан видеоны міндетті түрде соңына дейін шыдап көріңіз.
Егер сіз менің арнама әлі де тіркелмеген болсаңыз, есіңізге сала кетейін, дәл қазір тіркелуді ұмытпаңыз. Келесі жолы кездеспей қалуымыз мүмкін. Менің арнамда басқа да қазақша әндерге түсірілген видео сабақтар бар. Барлығы осындай түсінікті, кіріп көрсеңіз болады. Немесе өзіңіз қалап жүрген, үйренгіңіз келіп жүрген ән болса, комментарийға жаза отырыңыз. Видеоға лайк басып, қазақтың домбырасын қолдай отырыңыз. Маған сіздердің қолдауларыңыз өте маңызды. Ендеше қайырманы үйренуді бастайық. Ең бірінші қатарындағы сөздері. Бойдағы барын берген. Бұл сөздер дәл жаңа ғана ойнадық біз шумағындағы құлыным сағындым деп деген. Ол сөздердің орнына мына бойдағы барын берген деген сөзді қойып айта саламыз. Домбырадағы әуені қайталанады. Жаңа біз былай ойнадық, есіңізге сала кетейін. Құлыным сағындым деп. Енді осы сөздердің орнына бойдағы барын берген деген сөздерді қойып айта саламыз. Тартылу дәл осы. Мұқият менімен бірге ілесіп тартып көріңіз, жай орындаймын. Бойдағы барын берген. Осылай. Қайта-қайта тартып жаттап алыңыз. Үнемі төмен, жоғары үш қағысты шатаспай қағып отырыңыз. Жалпы осымен бірінші қатарды аяқталды. Енді екінші қатар. Сөздері ақ сүтін нәрін берген. Бұл сөздер дәл қазір ғана жаңа ғана үйренген жүрсің ау жаным жүдеп деген сөздердің орнына қойып айта саламыз. Есіңізге салайын, жаңа біз шумағындағы жүрсің ау жаным жүдеп деген былай тартқан болатынбыз. Жүрсің ау жаным жүдеп. Енді дәл осы сөздің орнына біз ақ сүтін нәрін берген деген сөздерді айта саламыз, қоя саламыз. Онда былай тартылады, дәл жаңағы тартылу қайталаймыз. Мұқият қарап, менімен бірге ілесіп тартып көріңіз. Былай болады. Ақ сүтін нәрін берген. Осылай. Сізге түсінікті болды деген ойдамын. Мінеки екі қатарды толық үйрендік. Енді үшінші қатар тағы да қайталау болады. Оның сөздері бақыттың бәрін берген аяулы ана. Мұқият қарап отырың, соңғы жағында өзгеріс болады. Біз бұны жаңа ғана үйренген шумақтың, бірінші шумақтың ең соңғы қатары бар ғой. Айналдым жүрегімнен елжіреген деген сөздер. Соның әуеніне сала саламыз осы сөздерді. Есіңізге салайын, жаңа біз айналдым жүрегімнен елжіреген деген былай тартқан болатынбыз. Айналдым жүрегіңнен елжіреген. Осылай тартқан болатынбыз. Ал енді бақыттың бәрін берген аяулы ана деген сөздерді дәл осыған саламыз. Соңында ғана өзгешелік бар, мұқият қарап отырыңыз. Бас жағы бірдей болады. Менімен бірге ілесіп тартып көріңіз. Бақыттың бәрін берген ең соңғы буынды созып айтқыңыз келсе, онда мынаны басасыз. 9-шы пернені кішкентай саусақпен ұстайсыз. Осылай, ал бас бармақ 7-нің жоғары жағында осылай тұрады. Осы жерде тұрып 3 қағыс қағамыз. Төмен, жоғары. Сосын тағы да созамыз. А дегенді сол кезде 7-ші пернені 2-ші саусақпен ұстаймыз осылай. 2 қағыс қағамыз, төмен, жоғары.
және ең соңғы а деген буынды айтатын кезде алтыншы пернені ұстаймыз. Осылай бірінші саусақпен бір қағыс жоғары қарай. А. Сонда ең соңғы былай болды, қараңыз. А. Осылай. Әнді жалпы толық ең соңғы қатарын бір рет орындап көрсетемін. Осылай созып айтсаңыз әдемірек болады. Немесе созбай жаңағыдай аяқтай салсаңыз да болады. Бір рет толық орындап көреміз үшінші қатарды. Мұқият қарап отырыңыз, мені бірге тартып көруге тырысыңыз. Ақыттың бәрін берген аяулана. Осылай, сізге түсінікті болып деген ойдамын. Мен сіздер үшін жай тартып көрсеттім. Негізінде жылдамырақ тартсаңыз өте әдемі естіледі жаңағы айқайлаған жері. Енді мінекей сіз қайырманың алғашқы үш қатарын толық домбыраға салдыңыз. Енді келесі үш қатарын тағы да домбыраға салып, ұзақ үйреніп әуре болмайсыз. Бұл да өте оңай, қайталау болады. Тек бір жерлерінде екі жағында ғана сәл ғана өзгешеліктер бар, бірақ өте оңай. Дәл қазір тартқанымызды қайталаған сияқты боламыз. Мұқият қарап отырыңыз. Төртінші қатардың сөздері. Үлгі ғой адалдығың. Осы сөздер домбыраға саламыз. Ең алдымен үлгі ғой адал деген буындарды жетінші пернені бірінші саусақпен ұстап тұрып, төмен, жоғары, жоғары, төмен, жоғары 5 қағыс қағып айтамыз. Үлгі ғой адал ды деген буынды айтатын кезде алтыншы пернені ұстаймыз, бірінші саусақпен бір қағыс. Ды ғың деген буынды айтатын кезде ең соңғы буын төртінші пернені ұстаймыз, бірінші саусақпен осы жерде тұрып, төмен, жоғары, жоғары 3 қағысты 2 рет қағамыз, сонда жалпы 6 қағыс қағамыз. Осылай. Сонда түгел тартқан кезде бұлай болады, мұқият қарап отырыңыз. Өте оңай. Үлгі ғой түсінікті болды деген ойдамын. Енді 5-ші қатарға да келіп жеттік. Оның сөздері қуансын анам бүгін. Бұл сөздер дәл жаңағы қайталау болады. Негізінде тартқанымызды қайталаймыз, мұқият қарап отырыңыз. Ең алдымен қуансын а деген буындарды 6-шы пернені бірінші саусақпен ұстап тұрып 4 қағыс қағып айтамыз. Олар төмен, жоғары, жоғары, төмен 4 қағыс. Қуансын а. Келесі нам деген буынды айтатын кезде 7-ші пернені 2-ші саусақпен ұстаймыз. Осылай 1 қағыс қағамыз. Нам. Б деген буынды айтатын кезде 6-ші пернені ұстаймыз. 1-ші саусақпен 1 қағыс қағамыз. Б. Ген деген буынды айтатын кезде 2-ші пернені ұстаймыз. Енді осы жерде тұрып, төмен, жоғары, жоғары 3 қағысымызды 2 рет қағамыз, сонда жалпы 6 қағыс қағамыз. Ген. Мінекей, жалпы осымен 5-ші қатарда аяқталды. Байқап отырсаңыз, бұл дәл жаңағы ақ сүтін нәрін берген деген қатар үйрендік қой, дәл соған ұқсайды. Дәл сол әуенді қайталадық. Енді бірге тартып көрейік. Менімен бірге тартып көріңіз. Мұқият қарап отырыңыз. Бұлай болды. Қуансын анам бүгін. Осылай. Сізге түсінікті болды деген ойдамын. Енді ең соңғы қатарға да келіп жеттік. Мінекей, оның сөздері қымбат қой амандығың аяулы ана. Өте керемет сөздер. Домбыраға саламыз. Бас жағының барлығы қайталау,
Тек соңғы жағында ғана өзгешелік бар. Мұқият қарап отырыңыз. Ең алдымен қымбат қой а деген буындарды төртінші пернені бірінші саусақпен ұстап тұрып, 4 қағыс қағып айтамыз. Төмен, жоғары, жоғары, төмен. Қымбат қой а ман деген буынды айтатын кезде 6-шы пернені кішкентай саусақпен ұстаймыз. Бас бармақ жаңағы 4-тің жоғары жағында осылай тұрады. Осы жерде тұрып бір қағыс қағамыз жоғары қарай. Ман д деген буынды айтатын кезде қайтадан 4 ұстаймыз бірінші саусақпен. Бір қағыс. Д ғың деген буынды айтатын кезде бірінші пернені ұстаймыз бірінші саусақпен. 2 қағыс қағамыз. Төмен, жоғары. Ғың. Келесі а деген буынды айтатын кезде 4-ші пернені кішкентай саусақпен ұстаймыз. Бас бармақ 2-нің жоғары жағында осылай тұрады. Және осы жерде тұрып бір қағыс қағамыз жоғары қарай. А, я деген буынды айтатын кезде 2-ші пернені ұстаймыз бірінші саусақпен. Бір қағыс қағамыз. Яу. Және келесі яу деген буынды созып айтатын кезде 4-ші пернені кішкентай саусақпен ұстаймыз жаңағыдай. Және осы жерде тұрып бір қағыс қағамыз. Яу. Л-а деген буындарды айтатын кезде бірінші пернені бірінші саусақпен ұстаймыз. Бас бармақ осы жерде тұра берсін. Бір қағыс қағамыз. Ла. Және ең соңғы на деген буынды созып айтатын кезде негізінде ашық ортаны ұстаймыз. Төмен, жоғары, жоғары 3 қағысымызды 2 рет қағамыз. Сонда жалпы былай болады. На. Егер бұл ортаны былай ұстай алмайтын болсаңыз, жай ғана ешқандай пернені баспай, төмен, жоғары, жоғары 3 қағысымызды 2 рет ұстаңыз. Сонда былай болады. На. Осылай. Сізге түсінікті болды деген ойдамын. Жалпы ең соңғы қатар былай болады. Жай тартып көрсетемін. Менімен бірге ілесіп тартуға тырысыңыз. Қымбат қой амандығын аяулана. Мінекей, жалпы сіз әннің қайырмасында түгел домбырада салдыңыз. Енді сізге түсінікті болу үшін бір рет жай тек қана музыкасын толық орындап көрсетемін. Сізде де осылай шықты деген ойдамын. Шықпаса, менімен бірге қателіктеріңізді тауып салыстырып көріңіз. Менімен бірге тартып көрсеңіз де болады, жай орындаймын. жалпы әннің қайырмасы осылай орындалады. Жалпы әнді домбырада толық үйлендіңіз, енді оның қалай айтылатындығын біліп алғаныңыз жөн. Басында жаңа мен тартқан кезде
бір рет толық орындаған кезде проигрыш деген нәрсе ойнадым, яғни басында бірден сөзін айтып бастап кетпейміз, бірінші жай әуен ойнаймыз. Сол әуен бізде проигрыш деп аталады. Ол бізде жаңағы қайырманың ең соңғы 3 қатары болады. Яғни үлгі ғой адалдығың, қуансын анам бүгін, қымбат қой амандығың, аяулы ана деген осы соңғы 3 қатардың әуенін домбырада бірінші орындаймыз. Жай ғана тартамыз, сөзін айтпай. Осы проигрыш болады. Одан соң бірінші шумақты толық орындаймыз. Одан кейін қайырманы толық орындаймыз бір рет. Одан кейін екінші шумақты толық орындаймыз. Одан кейін қайырманы тағы да бір рет толық орындаймыз. Одан соң осы дәл қазір айтқан проигрышты тағы да бір рет орындаймыз. Яғни жаңағы үлгі ғой адалдығың, қуансын анам бүгін, қымбат қой амандығың, аяулы ана деген домбырада әуенін орындаймыз да сөзін айтпай. Осы проигрыш ортасында да болады. Одан соң қайырмасын тағы да бір рет орындап, соңғы 2 немесе 3 қатарын тағы да бір рет қайталап айтып, осылай әуенді аяқтасаңыз болады. Керемет жиын тойларда аналарыңызға арнап айтсаңыздар болады. Аналарыңыз аман болсын. Бүгінгі видео сабақ сізге ұнады деген үміттемін. Барымды салып сізге әнді толық үйреттім. Енді оны ары қарай орындап, ән ретінде айту өзіңізге байланысты. Алдағы ісіңізге сәттілік тілеймін. Жалпы Қарақат Әбілдинаның орындауындағы Аяулы ана атты ән өте керемет, мағыналы ән, менің сүйікті әндерімнің бірі. Егер сіз өзіңіз қалап жүрген тағы да басқа әндер болса, комментарийге міндетті түрде жаза кетіңіз. Мен оны сізге домбырада тартуын міндетті түрде үйрететін боламын. Менің видео сабақтарымды таратып, қолдау білдіруді ұмытпаңыз. Лайк басып, комментарий жазып, тіркелмеген болсаңыз тіркеліп отырыңыз. Менің мақсатым осындай сіз сияқты домбыраға қызығатын кісілердің арманына жетуге, яғни домбыра тартуына көмектесу. Осылай қазағымыздың домбырасын әлемге таныта берейік. Маған сіздің қолдауыңыз өте маңызды. Келесі видеода кездескенше сау болыңыз.